Астаналық оқырмандарға екінші дүниежүзілік соғыстағы қазақ офицерлері атты 10 томдық кітап таныстырылды. Автор тарихшы журналист Жұмабай Доспанов. Тарихи құжаттамалар негізіндегі жаңа туындыда Сұрапыл соғыста ерлік көрсеткен 8400-ден астам қазақ әскері туралы баяндалған. Жаңа кітапта офицерлердің өмір деректері, марапаттары мен майдандағы ерліктері туралы кеңінен айтылады. Автор 10 томмен шектелмей еңбегін толықтыра түсуді жоспарлап отыр. Мінекей 11-ші томды аяқтап жатырмын. 12-ші томда болып қалуы мүмкін. Ең бастысы, екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан 82 мемлекеттің 250 ұлтының арасынан біздің қазақтар, қазақ халқы ойып тұрып 10-ші орынға шықты. Осының өзі, мен ойлаймын, қазақ халқы үшін үлкен абырой.